Қайротан көрермен Наурыз мейрамына тұспа-тұс Дәрежен Өмірбаевтың ақын фильмі жарық көруде. Фильмдегі басты рөлді Жігіттер квартетінің солисті Ердос Қанаев сомдаған. Ендеше шетелдік кинофестивальдерде жүлделі орын алып жүрген фильм жайлы бізде толығырақ білейік. Ақындар кредитін жаба алмай өліп жатқан жоқ па? Неге осы сендер махаббат, махаббат деп зарлай бересіңдер? Одан да мына біз соғып жатқан жаңа завод туралы өлім жазса? Едар, у меня к вам есть одно предложение, от которого вам нельзя отказываться. Менің шығармашылық кешімді өткізбекші. Ақын фильмнің түсірілімі карантинге байланысты 1,5 жылға созылған. Кинокартинада қазақ тілі мен әдебиетіне, әлемдегі тілдердің жоғалып кетуіне қатысты мәселе көтерілген. Фильм поэзия туралы ғана емес, өнерді бағаламайтын кезеңде ақын болудың қаншалықты қиын екендігін бейнелейді. Сондай-ақ қазақ халқының 19-шы ғасырдағы ең көрнекті ақындарының бірі Махамбет Өтемісұлының қилы тағдыры да көрініс тапқан. Фильмдегі басты рөл Дидар мен ақын Махамбеттің рөлін Ердос Қанаев сомдап шыққан. Әнші бұл рөлге режиссерлік көзқарас тұрғысынан сай болғандықтан ұсынылғанын айтады. Әрі сомдап шыққан кейіпкері мен табиғатының жақын екенін жасырмады. Жалпы енді осы күнге дейін эстрадада жүріп 20 жыл бойы интервью беріп келатырмыз ғой, бірақ бірінші рет актер ретінде интервью беріп жатырмыз сіздерге. Жаман әңгіме болса да әншілер ана жақта да әншілер мына жақта да әншілер қаптап кетті деген осы сөзден мен өзім қатты ыңғайсыздандым да. Мына әншіде ертең актер болып кетті ғой деген сөзге қалмай ақ қойыншы, өзімнің осы өнерімде жүре берейін деп шешкен болатын. Бірақ кейін осы ағамыз осында қолға салған екен, ұсыныс тастаған екен, ойнап көрдік. Режиссер Дәрежан Өмірбаевтың ақын фильмі 34-ші халықаралық Токио кинофестивалінде үздік режиссер аталымы бойынша жеңіске жетті. Айта кету керек, фильмнің әлемдік деңгейдегі тұсаукесері де аталмыш кинофестиваль шеңберінде өткен болатын. Сценарий неміс жазушысы Герман Гессенің автобиографиялық әңгімесі желісімен жазылған, яғни қоғамдағы мәселені ақын көзімен ұсынған. Дегенмен режиссер фильмнің бүгінде еліміздің үлкен экрандарында көрінуі мәселеге айналғанын алға тартты. Енді осыны прокатқа шығарып халыққа көрсету мәселесі қиын болып жатыр, себебі оған да сәл-сәл ақша керек екен. Бұрын мысалы әрбір фильмнің ақшасының 10%-ы сол жаңағы фильмді ары қарай көрсетуге бөлінетін. Соны біреулер қысқартып тастапты. Содан мынау премьераның өзінде Қазақфильм зорға-зорға ақша тауып, енді ары қарай көрсетуге ақша таба алмай жатыр. Міне ең негізгі проблема. Сонда бізге көмек керек та, осы фильмді прокатқа шығару керек. Әйтпесе шықпай қалуы қаупі болып тұр. 72-ші Берлин халықаралық кинофестивалінде де қалың көпшілікке ұсынылып, көрерменнің ыстық ықыласына бөленген фильм мұнымен тоқтамақ емес. Режиссердің айтуынша фильм Гонконг, Вена, Парижде өтетін кинофестивальдерге дайындалуда.